Ассалому алейкум. Қазақстан қайтадан қауіпті аймаққа өтті. Елімізде өткен тәулікте 1700-ге жуық адамның індет жұқтырғаны белгілі болды. Әзіресе елордадағы жағдай тым күрделі. Мамандар соңғы аптада ауруханаларға жеткізіліп жатқан науқастардың қарасы тіпті көп дейді. Кесел осындай жылдамдықпен тарай берсе, аз күнде емдеу мекемелерінде орын тапшы болуы мүмкін. Сол себепті бас қалада санитарлық талаптар қайта күшейтілді. Тек елордада ғана емес, басқа өңірлерде де карантин қатаңдатылып жатыр. Жұрт нені білу керек, қазір айтамыз бұл үзікті. Тап қазір елде індет жұқтырған 24 мың адам бар. Соның 7300-ден астамы ауруханада жатыр, қалғаны үйінде ем қабылдауда. Дәрігерлер 474 адамның жағдайы ауыр дейді, 98 науқас өлім аузында жатыр, 66 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Науқастардың күрт көбейіп кетуін мамандар үнді штамының тарауымен байланыстырып отыр. Коронавирустың мутацияға ұшыраған бұл түрін елордадағы және Алматы қаласындағы науқастардың жұқтырғаны мәлім. Арасында кәмелеттік жасқа толмаған балалар да бар. Денсаулық сақтау министрі, бұл штам науқастарға жылдам жұғады және оның салдары тым ауыр болуы мүмкін деп дабыл қақты. Елдегі емдеу мекемелері барлығына дайын болу керек деді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, SARS-CoV-2 дельта штамы әлемнің 74 елінде анықталып отыр. Үнді штамына тән жұқтырғышты. Аурудың ауыр өтуі сынды мәліметтерді ескере отырып, өңірлер дәрілік заттардың жеткілікті қорын, өкпені жасанды желдету аппаратына арналған шығыс материалдарын, жеке қорғаныш заттарын, резервтік төсек орын қорын қамтамасыз етіп, коронавирус жұқтырған науқастарға медициналық көмек көрсету үшін жедел жәрдем қызметі мен ұтқыр бригадаларды дайындыққа келтіруі қажет. Қазір еліміз қайтадан қауіпті аймаққа өтті. Осыған дейін қызыл аймақта елорда ғана бар еді. Қазір оған Алматы қаласы, Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстары қосылды. Бұл өңірлерде жағдай күннен күнге нашарлап барады. Мамандар бұдан сақтанудың жалғыз жолы екпе салдыру екенін айтып отыр. Вакцина салдырмаған азаматтардың 80%-ке жуығы қашықтан жұмыс істеу тәртібіне көшеді. Осы ретте жұмыс берушілер қол астында қызмет қылатын екпе салдырудан бас тартқан адамдарды жұмыстан мәжбүрлеп шығарылмайды. Бұл заңмен тыйым салынған. Соны ескерткіміз келеді. Ал қызмет көрсету саласына еңбек ететіндер екпе қабылдауы керек. Одан бас тартқандар апта сайын ПТР тест тапсырады. Талап сондай. Бүгінде елімізде екпенің екі бірдей дозасын алғандар саны 2 миллионға жуықтап қалыпты, бірақ бұл анау айтқандай жақсы көрсеткіш емес. Қазір әлемде Канада көш бастап тұр. Ондағы халықтың 67,5% вакцина салдырған, одан кейін Кувейт келеді, Ұлыбритания мен Израильдің көрсеткіштері де жаман емес. Оларда қатаң локдаун әлде қашан алынып тасталған. Мамандар, біздің елдегі жағдай санитарлық талаптарды сақтаған кезде, яки жұрт жаппай вакцина қабылдаса ғана жақсаратынын айтып отыр. Бүгінге осы өзектіні қарай жүріңіздер.